Түркістан облысында жол апатынан 9 адам қаза тапты. Тағы 13 жолаушы ауруханаға жеткізілген. Екпінді созақ тас жолы бойында 3 автокөлік соқтығысқан. Апат салдарынан көлік құралдары өртенген. Алдын ала мәлімет бойынша Nissan автокөлігі қарсы бағытқа шығып кеткен. Оқиға орнына бірден Түркістан облысы полиция департаментінің басшылығы барды. Қазір көлік апаты бойынша Бәйдібек аудандық полиция бөлімі полицейлері жұмыс жүргізіп жатыр. Болған оқиғаның толық мән-жайы анықталуда. Атырау облысында жол апаты 7 адамның өмірін жалмады. Дастор Құлсары Бейнеу тасжолының 82-ші шақырымы тұсында шетелдік маркалы қос автокөлік соқтығысқан. Салдарынан Chevrolet Cobalt көлігінің жүргізушісі мен 4 жолаушысы, Toyota Ipsum көлігінің жүргізушісі мен ондағы 1 жолаушы оқиға орнында қаза тапты. Полицейлер аталған автокөлік жүргізушілерінің бұған дейін бірнеше рет көлік жылдамдығын арттырып, жауапкершілікке тартылғанын айтып отыр. Сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Аталған баптың санкциясы 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Сараптама тағайындалды. Дене жарақатымен Жылой аудандық ауруханасына жеткізілген 2 жолаушының біріне ота жасалған. Қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайы ауыр. Екіншісі облыстық ауруханаға ауыстырылуда. Ертіс орманы резерватындағы өртке байланысты Павлодар облысындағы 3 ауылдық округ аумағында төтенше жағдай жарияланды. Өрт оқшауланған, қазір мамандар оны тұтас өшіру үшін жанталасуда. Қарулы күштер авиациясының ұшу экипаждары да қосылды. Адам күші жетпейтін қиын жерлерге 4 тікұшақ әуеден көлемі 106 тонна суды 35 мәрте тасып шашты. Алматыда әлеуметтік осал топтағы отбасылардың балалары үшін жазғы лагерде тегін демалыс ұйымдастырылған. Алайда жеткіншектердің бұл қуанышы ұзаққа бармады. Ұзынағаш ауылындағы Арман Дала атты демалыс орындағы жағдай түрмеден де нашар болып шықты. Жантүршігерлік кадрлар әлеуметтік желіде тарады. 100 оқушы тар желдетілмейтін бөлмелерде еденде ұйықтаған. Ол ма, лагердің өзі сауна ішінде орналасқан. Мұнда өзге ер адамдар жалаңаш жүрген көрінеді. Бұл сұмдықты біле сала ата-аналар шу көтерді. Өте ұят, мен 5 баланың анасымын. Біздің ата-аналардың сабыр сақтап, осын жаңа сіздерді түсіну жатқанына, балалардың амандығы керек қазір бізге. Сауна лагер бола ала ма? То есть получается по факту родителям. Менің 10 жасар жиенім аталған лагерге жолдама алған. Ол онда не бәрі бір тәулік болды. Лагер емес, кәдімгі сауна болып шықты. Балалар ата-аналарына фото суреттер мен видео жазбалар жібере бастаған соң, лагердегі қызметкерлер телефондарын тартып алған екен. Ұлдар мен қыздар бір бөлмеде топтасып жатқан. Ата-аналар дереуге перзенттерін алып кетті, ал қалалық білім басқармасының өкілдері аталған жерде қалайша балалар демалысын ұйымдастыру туралы шарт жасалғаны жөнінде мардымды жауап бере алмай отыр. Қызмет көрсетуші Белеріче жауапкершілігі шектеулі серіктестік компаниясына қатысты жауапсыз жеткізуші деп тану және мемлекеттік сатып алуға қатысуға одан әрі тыйым салу туралы талап арыз дайындалуда. Қызмет көрсетушімен ағымдағы шарт бұзылады. Қазір уақытта білім басқармасы қоғамдық кеңеспен бірлесіп жұмыс тобы құрды. Оның құрамына ата-аналар қоғамдастығының, қалалық прокуратураның және барлық мүдделі органдарының өкілдері кірді. Жұмыс тобы аясында барлық қала сыртындағы лагерлер тексеріледі. Қызылордада егіс алқаптары күнге кейіп құрғап жатыр. Қармақшы ауданының диқандары дабыл қағуда. Биыл су тапшылығы қатты сезілуде дейді олар. Бұл күріштің өнімділігіне әсер етуі мүмкін. 10 күн болды судан егісіміз тапшылық көріп, 100 гектардың үстінде жеріміз 25 атыздай жерде су қазір құрғап қалды, канал түсіп кеткен. Жауапты басқармадағылар аймаққа келетін су көлемін нақты есепке алып, жағдайды алдын ала реттеуге қауқарсыз екенін айтуда. Су мәселесі өте қиын. Үйлестіру комиссия дейміз, жаңағы айтып кеттім ғой, жаңағы 4-5 мекеме бар. Сол 4-5 мекеменің ішінде Қырғызстан соңғы 10-15 жылдың шамасында қазір қосылмайды. Өйткені оған келетін су тек қана таудан келеді. Жіберетін суға тәуелді біз. Мамандар мәселені тек ауыспалы егіс жүйесі арқылы ғана реттеуге болады дейді. Алайда шаруалар бұл талапты сақтайтындар аз екенін айтады. Сондықтан жауапты басқарма тарапынан бақылауды күшейту керек деп отыр. Дәулет Кәрібек Аманат партиясының атқарушы хатшысы болып тағайындалды. Партия төрағасы Ерлан Қошанов қаулыға қол қойды. Дәулет Жамаубайұлы бұған дейін Аманат партиясының хатшысы қызметін атқарды. Сондай-ақ президенттік жастар кадрлық резервінің мүшесі.
2029 жылға дейін 2 миллионнан астам жас жұмыспен қамтылуы тиіс. Бұл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Осы орайда Аманат партиясының жастар рухы жастар ғанаты жастарға жұмыс жәрмеңкесін ұйымдастырды. Оған төраға Ерлан Қошанов арнайы келіп жастармен тілдесті. Осындай жәрмеңкелер Астана қаласында жүйелі түрде өткізілетін болады. Биыл бүгін мысалға 70 компания болса, келесі жолы одан да санын арттырып, одан да кең ауқымды өткізуге тырысамыз. Жастарға жұмыс жобасы 2023 жылдың қаңтарынан бастап ұйымдастырып келеді. Жарты жыл ішінде 120-дан астам бос жәрмеңке өткізілді. Оған 90 мыңнан астам адам қатысты. Нәтижесінде 18 мың жас жұмысқа орналасуға жолдама алды. Өз басым көптеген мектептерде вакансиялар мен конкурстардың ашылғандығы туралы білдім. Және де өзімнің теңдемемді қалдырып, өзіме тұрақты жұмыс табуға зор мүмкіндік алдым. Жоба аясында 70-ден астам жұмыс беруші 1300-ге жуық жұмыс орнын ұсынды. Іс-шара 2000-нан астам адамды қамтыды. Жәрмеңке 10-шы және 20-шы шілде аралығында еліміздің барлық өңірінде ұйымдастырылады. Алматыда Есентай өзен арқылы өтетін көпірді жөндеу жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталды. 9 қатар арқалық жаңартылды. Келесі кезеңде 33, ал 30-шы тамызға дейін тағы 36-сы жаңартылмақ. Көпірді жөндеумен айналысатын құрылыс компаниясы мұндай жұмыс әдетте 9 айға созылатынын айтады. Бірақ көлік кептелісін болдырмау және азаматтарға қолайсыздық тудырмау үшін жұмыстар жеделдетілген қарқынмен осы жазда аяқталады. Ол үшін күндіз-түні жұмыс істейтін бірнеше құрылыс бригадасы жұмылдырылған. Участки моста видно. Көпірдің астынан тіреуіш құрылымдар мен қабықтарды, ойықтарды, бетонның шайылуын, сонымен қатар арматураның әсерінен қорғаныш қабаттың бұзылуын көруге болады. Анықталған ақаулар негізінде көпірдің жалпы жағдайы қанағаттандырарлықсыз және өте ауыр деп бағаланады, яғни апатты. Егер әкімдік көпірді толық қалпына келтіру туралы шешімді қабылдамағанда, көпір опырылып қалар еді. Көпір 80-ші жылдардан бері жөндеу көрмеген. Жыл сайын жолды жаңартқан кезде көпірге жаңа асфальт төселіп, қондырмаларға қосымша күш түсірген. Өткелді қайта жаңарту кезінде көлік жолақтарының саны 6-дан 8-ге дейін ұлғайып, жол кеңейеді. Қала әкімі ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін пандустарды орнатудың маңыздылығына да назар аударды. Тексеру қорытындысы бойынша көпірді 1 қыркүйектен бастап іске қосуды тапсырды. Жаяу жүргіншілер көпірлерін салу жұмыстары қазан айының ортасына дейін аяқталады. Сонымен қатар қала басшысы келесі жылдың ақпан айына дейін қала тұрғындарының жайлылығы үшін іргелес аумақта абаттандыру бойынша бір қатар тапсырма берді. Қазақстандықтар жазда шетелде демалғанды құп көреді. Айырғалпақты ағайының елін таңдайтындар да аз емес. Айтуынша, мұнда барлығы арзан, туристерге де жағдай жасалған. Сықкөлге жылына 2 миллионнан астам турист ат басын бұрады. Оның 30%-дан астамы қазақстандықтар. Биылдың өзінде Қырғыз елінде демалуды жөн көрген отандастарымыздың қарасы қалың. Бізге жеңіл мұнайға келудеші. Екіншіден, бұл жақта тиімді арзан болады дашы. Қай жағын қарасаңыздар да тамақ жағынан да арзан, мысалы үй жағынан да коттедждерді да арзан болады дашы, қол жетімді дашы. Сол себептен біз Сықкөлге келіп жүрміз. Қазақстанда туризм дамымаған, шетелде демалуды жөн көрген жерлестерімізден осындай пікірді жиі естейміз. Бәрі қымбат дейді. Сықкөл мен Алакөлдегі қонақ үйлер мен демалыс орындарына жұмсалатын қаражат шамалас. Мысалы, Қырғыз еліндегі қонақ үйде екі адамға арналған шағын бөлменің құны тәулігіне 50 мың теңге, ал коттедждер 100 мың теңгеден басталады. Егер хан сарайындай кең үйде демалғыңыз келсе, күніне кем дегенде 300 мың теңге төлейсіз. Әрине, демалыс орны көлге жақын орналасқан сайын және жасалған жағдайға қарай баға асқақтай түседі. Честно сказать, шынын айтсам, Қазақстанда туризм саласы дамымаған. Біз мұнда күніне 300 долларға коттедж жалдадық. Ал елімізде мұндай үйлерді жалға алу өте қымбат. Тіпті ішіп жемнің өзі қымбат. Салыстыра айтсақ, менің ойымша 3 күнде біз мұнда шамамен 250 мың теңге үнемдедік. Сықкөлге бет алған туристердің көбі Бішкектен таксиге отырады. Жолақысы микроавтобустарда адам басына 5 мың теңге болса, 7 адамдық жеңіл көлікті жалдасаңыз 35-40 мың теңге төлейсіз. Бас қаладан демалыс аймағына шамамен 3-4 сағатта жетесіз. Жол тақтайдай теп-тегіс. Жыл сайын Қырғызстанға көптеген мемлекеттен туристер келеді. Қазақстаннан келетіндер де өте көп. Кейде демалыс орындарында жүрсең, айналаңда тек қазақтарды көресің. Кейде Қазақстанда жүрмін бе деп те ойлап қаласың. Мұндай әсем жерлер елімізде де жеткілікті. Алакөл, Балқаш, Қатонқарағайға бірақ баратындар аз. Себебі онда жету қиын. Жол мәселесі көптің құтын қашырған. Егер бұл проблема шешімін тапса, шеттен келер туристер саны артып, басқа елге саяхаттайтын отандастарымыз да азаяр ма еді. Бастысы өз ақшамыз өзімізде қалады.
Елордада көкпар тартудан жарыс өтті. Егі шараны ұйымдастыруға Астана қаласының көкпар федерациясы мен полиция департаменті атсалысқан. Құқық қорғау қызметкерлері жарыс алаңына жиналған шабандоздарға қарасора жедел профилактикалық іс-шарасы шеңберінде есірткімен күрес ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізді. Тартысты бәсекеге елдің түкпір-түкпірінен 500-ге жуық шабандоз келіп қатысты. Ойынның бұл жолғы ерекшелігі тартыс әдеттегіде екі команда арасында өткен жоқ. Ойыншылар тек өз есеп үшін салым салды. Ең көп салым салған ойыншыларға автокөлік және ақшалай сыйлықтар берілді. Астана қаласының көкпар федерациясымен бірлесе отырып, артымыздан еріп келе жатқан інішектерімізге, болашақ ұрпаққа мынау бос уақытын бекерге өткізбей, мынау осындай спортпен айналысу деген мақсатта өткізіп жатқан шарада біздеміз. Келешек ұрпағымызда Қабанбай сияқты, Бөгенбай сияқты мықты-мықты батырлар өмірге келе берсін, елімізді қорғайтын, атқа мінетін, ел қорғайтын, елдің тізгінін ұстайтын мықты азаматтар көп болсын жігіттер.